Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабарының шұғыл шығарылымы. Соңғы мәлімет бойынша коронавирус инфекциясымен Алматы облысында тағы да 10 адам тіркелді. Оның төртеуі Кеген мен Талғар аудандарынан, ал қалған алтауы Талдықорған қаласынан. Осы жағдайға байланысты кеңінен ақпарат беру мақсатында студиямызға Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Қалмұрат Жүкел Мырзаны шақырдық. Қалмұрат Мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Соңғы тіркелген 6 адам жөнінде Талдықорған қаласында айта кетейікші. Бұлар қарым-қатынаста алдыңғы науқаспен қарым-қатынаста болғандар ма, жоқ жаңа жағдай ма? Бұлар ең біріншіден сол нөлевой пациент, яғни қаладағы ең бірінші алғашқы адамның қарым-қатынаста болған адамдары, оның жартысы жаңағы әріптестері, екінші жартысы туған туысқандар болып табылады. Бұл жерде айта кету керек, жаңа 6 дерек тіркелгенімен бұлар жаңа адамдар емес, яғни біз оларда дер кезінде анықтап, оқшаулап, тесттерін өткізіп, сол тесттің оң нәтиже бергендіктен бұлар қазір инфекциялық бөлімге жатқызылды. Сондықтан алаңдайтын негіз жоқ дегеннің өзінің өзінде беймарал жүрудің ешқандай керегі жоқ, өйткені дегенмен қалаға коронавирус келді, сондықтан сақтық шараларын одан да үлкейту керек. Біз өзіміз білеміз, қазір қаладағы жағдай кішкене тәртіп босаңсып кетті, көшеде елдер маскасыз жүр. Мен ойлаймын, енді осы қалаға коронавирус келген кезде елдер жаңағы тықпы маскаларын қайтадан шығарып тәртіпке келеді деп, өйткені бұл қауіп енді келді біздің қаламызға. Қалмұрат Мырза, алғашқы тіркелген науқастың қайдан жұқтырғаны жөнінде әлі анықтап жатырмыз, зерттеп жатырмыз деген, ол анық болды ма? Эпидемиологиялық жаңағы зерттеп әлі жүргізіп жатыр, оның нәтижесі әлі шыққан жоқ. Бірақ жаңағы бірінші адам науқастан қарым-қатынас болған адамдардың барлығы тексерілді, олардан анықталды жаңағы 6 адам. Және сол 6 адамның қарым-қатынастарының барлығы қазір тексеріліп жатыр, нәтижелерін күтіп отырмыз. Бұл алтаудың нешеуі қызметке? Үшеуі туысқан. Енді осы жаңағы енді туысқан жарайды, енді бір үйде отырған адамдар шығар, қызметтестері енді жан жақта қызметте жүрді, олардың жұқтыру қаупі үлкен, аясы үлкен ғой. Олар қанша адаммен байланыста болған екен, ол жағы анықталды ма? Жаңағы әріптестерінің жұмысының ретіне орай олардың қайда кіммен жұмыс істегендігінің барлығы бізде тіркеліп тұрады, сондықтан біз мүмкіндігінше сол адамдардың барлығын қамтимыз. Бұл үлкен жұмыс, және ол жұмыс қазір де жалғасып келе жатыр. Мен ойлаймын, анықталған адамдардың барлығынан қазір тест аламыз, соның нәтижесіне қарай сұрағыңызға толық жауап беру мүмкіндігі болады. Ал қазір мен тек қана атқарылған істі ғана айта аламын. Алғашқы науқастың қазір жай күйі қалай? Жақсы. Мен ол кісіні жақсы танимын, екеуміздің мысалы достығымыз бар. Сол алғаш хабар естіген кезде мына Түркістан облысында жүріп, мен хабарласып, қаймықпаңыз, дәрілерді уақытында ішіп, алгоритмге сәйкес ем қабылдаңыз, барлығы дұрыс болып кетеді деп айттым. Өйткені қазір бізде мына облыста 201 адам тіркесе, оның 111-і осы індеттен емделіп шықты. Алғашқы науқастың жер үйде тұратынын айтылған. Соңғылар іші, жалпы қазір қала бойынша қай көшелер инфекция ошағы болып тұр, және олар карантинге алынды ма? Мына көшелер деген емес, нақты үйлермен айтайықшы. Бұл кісі жер үйде тұрған, Асланова көшесінің бойында. Ол үйде қазір ешкім тұрып жатқан жоқ, барлығы ауруханада. Бірақ ол үй жабық. Сонымен қатар мына Қабылиса жырау 211-е деген үйдің 4-ші дәлізі, яғни подъезі қазір жабық. Ол үйде қазір 12 адам тұрады. Сонымен қатар мына Достық шағын ауданының 25-ші үйінде тағы бір подъезд жабық. Бұл жерде 21 адам тұрады. Бұл жерде біз қандай алгоритммен жұмыс істеп отырмыз? Біріншіден, өздеріңізге белгілі, мына Асыларман деген үлкен тұрғын үй кешені бар Қарасай ауданында. Сол жерде жаңағы аурулар анықталған кезде науқастар, біз тұтас подъезді карантинге жаптық. Сонымен қатар олардың мұқтаждары бар ғой, яғни азық түлік дәрі дәрмектері, оны қамтамасыз етіп отырдық, күзетшілік қойдық, полиция бекеттерін қойдық сол жерлерге, яғни ол адамдардың бері қарай шығуына рұқсат берілмейді, яғни көшеге шығуына. Тура осы алгоритмді мына Талдықорғандағы осы екі мекенжайы бойынша қолданамыз. Енді мынау қазір бізді тамашалап отырған барша көрермендердің көкейінде бір сауал тұрған шығар: иә, біз бұған дейін алгоритммен, әлі де сол алгоритмге сүйенеміз, жаңағы 6 адамнан асса ол елді мекен, я болмаса сол аймақ автоматты түрде карантин режиміне өтеді. Бізде
сол алгоритмнен астық. Енді Талдықорған қаласы карантинге жабылама. Я жоқ деген жауап беріп қойсызге. Сіз ашып айтыңыз. Мынандай мәселе. Біз осы алгоритм ұстанған кезде бір мәселеден өттік. Бес адам шығу керек дедік. Бірақ бес адам, мысалы қараңыз, жаңағы кез келген ауданды алайық, бір көшелердің жалған атауларын алайық. Пушкин көшесінде, бір қаланың Пушкин көшесінде, Сланов көшесінде, я басқа бес нүктеден табылатын болса, бес адам бөлек-бөлек. Онда ойлануға болады, қаланы жабу керек деп. Ал мында қараңыз, бірінші адам шығады, оның контактінде болған алты адамнан шығады, яғни біз оны оқшаулатып жатырмыз, ачақты. Мысалы, анықталды, нақты қай жерде табылып, қай жақта тұратыны. Олардың туысқандарын анықтадық, қызметтерін анықтадық, барлығын тексердік, алты адам шығарттық. Олардың төменгі деңгейінде қарым-қатынастар болғанның барлығын қазір тексеріп жатырмыз. Сондықтан жағдай ушыққан жоқ деп мен нақты айта аламын, өйткені біз дер кезінде осы мәселені қолға алдық. Егер де мысалы жаңа бірінші пациенттен бөлек онымен қызметте болмаған басқа бір пациентіне шығатын болса, ол басқа адамдарға жұқтырған болса, онда мәселе мүлде бөлек. Ал қазіргі, дәл қазіргі ситуацияда жағдай солай. Бірақ енді 180 мың тұрғыны бар қаланың шағын екенін ескеру керек шығар осы жерде. 180 мың халқы болса да, мен жаңағы айтып отырмын ғой, біз ізбен жүріп отырмыз, яғни қалай болып жатқан. Оның жағдайдың барлығы оперативтік штабтың отырысында қаралады. Бірақ дәл қазір ондай қауіп бізге келіп тұрған жоқ. Бірақ десе де, мына бетперде жағын мен бағдарламаның басында айттым ғой, сол жағына қатты қарау керек, өйткені қазір қалада тәртіп бәсеңсіп кетті. Көп адамдар жүр, маскасыз жүреді. Дүкендердегі баяғы тәртіпті қарасаңыз, дүкендердің өзі де кішкене бәсеңдетіп жіберген тәртіпті. Баяғыда кірген кезде бір бес адамды аспаңыздар деп араға шықтатыңыздар жүрсе, қазір мысалы мен осындай келе жатқанда бір дүкенге кірдім, адам лық толы. Бәлкім бұл бас санитардың қаулысына да қатайту керек шығар бірінші. Өйткені біз үшінші кезең, оныншы қаулыда жеңілдіктер бердік. Көшеде серуендеуге болады, жаңағы саябақта жүріп тұруымызға болады деген сынды. Халық осының бәрін жеңілдіктеп түсініп жатқан шығар. Мүмкін түсіндіру жұмыстары дұрыс жүрмей жатқан шығар. Біз барлығын халыққа жауап бермеуіміз керек қой. Қауіп жаңағы төтенше жағдай режимі алынып тасталғаннан кейін көп адам карантиндік режимді алып тастады деген түсінікпен жүрді. Бірінші күні мысалы Алматының іргесінде орналасқан облыстардағы аудандардағы бекеттерге қаншама адам жиналды, олардың барлығына түсіндіріп айттық. Төтенше жағдай аяқталғанымен карантин облыста, қалада әлі аяқталған жоқ, жүріп тұруға болмайды деп. Оның ішінде біз мына ауданның ішінде блокпосттар болатын. Мысалы Қапшағайда, Қапшағайда республикалық трассада блокпост болатын. Одан кейін Қапшағайдың өзі блокпостта тұратын. Қазір Қапшағайда олардың барлығы алынып тасталды, кіре берісінде, шыға берісінде ғана мысалы тұрады, болды. Ал ол немесе мына Қарасай ауданында, Қарасай ауданының орталық Қаскелең қаласында блокпост тұратын, онда ақырында алып тастады. Елдің бәрі осы блокпосттар алынды деген түсінікпен жүрді. Бірақ карантин біз дер кезінде айттық, аяқталған жоқ. Төтенше жағдай аяқталды, бірақ карантин жалғасуда деп. Бұл мәселе соған келіп тіреледі. Ғалмұрат мырза, жаңағы сөзіңізде алты адам шықса да біз олардың жаңағы ізімен келе жатырмыз, сол бойынша жаңағы ауыздықтап отырмыз, бәрі жіті бақылауда деп тұрсыз. Панфилов ауданы бұның алдында карантиндік режимге өтті, бір адам ғана тіркелсе де. Не себепті? Егер біз сол ізбен жүретін болсақ. Панфилов ауданындағы бір адамның тіркелуі және карантинге жабылуы, ол түптеп келгенде мына облыстық бас санитарлық дәрігермен я облыс әкімдігінен келісілмеген жағдай болды. Бірақ біз олардың жаңағы артық алгоритмге сәйкес емес, яғни бір адаммен карантинге жауып жүрді, оның өзін олар бізге бүйтсін деп ойлады. Дальнобойщик адам болғандықтан біз барлығын жаптық деген сияқты. Қазір уақыт өтті ғой, мысалы анықталатын адамдар анықталды, оның қасында контактыларын бәрін тексеріп шықты, бәрі таза деген сияқты. Мына Панфилов ауданындағы жағдай мына Қоңырөлеңде болған, ол мәселе бойынша да жеке жаңағыдай әрбір жаңа дерек бойынша эпидемиялық тексеріс басталады. Сол қазір Панфилов ауданы Қоңырөлең ауылында
сол осы жұмыстар қазір атқарылып жатыр. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде екенімізді ескерте кетейік. Қандай да бір студия қонағына сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылды. Хат жолдаңыздар. Ал студия қонағы Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел Мырза. Облыс орталығындағы ахуал жөнінде дәл қазір жауап беріп тұр. Біз тікелей эфирдеміз, тағы да ескерте кетейік. Енді қоңыр өлең елді мекені карантиндік режимге өтті ме? Жан-жағына блокпосттар қойылып жатыр ма ол жаққа? Бір адам ғой. Бір адам, иә. Ол адам жөнінде кеңірек айта кетіңізші, ол созылмалы аурумен ауырған ба, қайдан келген, қайдан жұқтырған, ол жөнінде ақпарат бар ма? Ол кісінің жаңағы қайдан жұқтырғаны туралы қазір айттым, тексеріс жүргізіп жатыр. Ол кісімен байланыста болған адамдардың анықталған, сол адаммен байланыста болған адамның кері байланысы, яғни үшінші сатыдағы деңгейдегі адамдар, олар да анықталған. Олардың барлығы оқшау болғанда қазір анализдер алынды, алдыңғы анализдерді таза шығып жатыр яғни. Демек, яки бұл кісі бір жаққа барып келуі де мүмкін дегенде нелер болжамдар бар. Өздеріңізге белгілі, мына Кеген ауданында алғашқы науқастың, нөлевой пациенттің карантиндік режимді бұзып, жаңағы өзге облысқа өткен дерегі нақты анықталған. Мысалы, сондай дерек бар, біз оның барлығын тексереміз. Сондықтан әзірге дөп басып айтудың мүмкіндігі жоқ. Соңғы тіркелген Кеген Талғар аудандарындағы төрт науқас жөнінде айта кетсек, ол кісілер кімдер, қайдан жұқтырған? Бізде мына 100 жаңағы 201 адамның ішінде мына 80% жаңағы активно выявленный деген термин бар, яғни контакт науқаспен контакта болғандарды біз жаңағы алгоритммен оқшаулаймыз ғой. Сол оқшауланған адамдардың ішінен табылған адам жаңағы активно выявленный болып есептеледі. Иә, тура сондай адамдар жаңағы аталған 2-4 азамат, 2 аудандан. Ол кісілер қай жерге жатқызылды? Олар Еңбекшіқазақ аудандық ауруханасына жатқызылды. Осы бізден тіркелген азаматтардың барлығы Еңбекшіқазаққа тіркелген? Нөлевой пациент. Бірінші тіркелген азамат? Иә, жатқызылды. Қазір шыққан 6 адам осы қаладағы ауруханалардың бірінде жатыр, инфекциялық бөлімде. Отбасынан да тіркелді деп айтып жатырсыз, бала бар ма ішінде? Әрине бала болады. Бірақ айта кету керек, бұл жаңағы түскен науқастардың жағдайлары барлығы бір қалыпты, қауіп жоқ. Бірақ біз дегенмен қауіп, егер кез келген сценарийге дайынбыз. Бізде қалада ИВЛ аппараттар жеткілікті, дәрі-дәрмек жеткілікті, медициналық мекемелердің қауіпсіздігін медициналық қызметкерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін костюмдердің барлығы жеткілікті. Сондықтан қазір осы мәселе тікелей облыс әкімінің бақылауында, сондықтан барлық кешенді жұмыстар атқарылуда. 5 адамды, 6 адамды жаңағы ауданға апару деген ол кішкене ауырлау болды. Осы жақта қалып, осы жақта емді қабылдайтын болады. Баспасөз мәслихатында өткен аптада қателеспесек, бас санитар Қайрат Қажыманұлының жаңағы 4-ші кезең алдағы уақытта жаңа жарияланатын қаулысына сәйкес 18 мамырдан бастап барлық сауда орындары, азық-түліктен де басқа жаңағы киім кешек сынды базарлардың ашылуын айтты. Алдағы уақытта енді мынандай 6-дан асып жатқаннан кейін мынандай жағдайда қалай болмақ? 1000-нан асып жатқан көрсеткіштері бар қалалардың өзінде қазір ашылады. Ол 4-ші кезең жүзеге асылады. 18 мамыр күні, яғни біз ештеңеге қарамаймыз. Базарда аша береміз. Базарда ашамыз. Бірақ базардағы тәртіп ол қатаң бақылауда болады. Яғни біз қазірдің өзінде мына нелер инфографикалар жасап шығардық. Олардың барлығын әлеуметтік желілер арқылы, сіздер арқылы көрсетеміз, түсіндіреміз халыққа. Яғни ол жақта өзін өзі қалай ұстау керек екенін, маскасыз кіруге болмайтын, оның адам өзінің жаңағы маска жүрген адам және оны кіргізген мекеменің өзі жауапкершілікке тартылатын болады, жаңағы маска жүретін болса. Елдің бәрі мысалы қазір 476 бап бойынша 4-ші жағдай кезінде жауапкершілікке тартқан ғой. Қазір енді 4-ші жағдай алынып тастады деді да, енді тәртіп сақшылары ешқандай да бір шара қолдана алмайды деген бір жалған пікір кейбір мессенджерлерде тарады. Біз оны оқып таныстық. Ода тайға таңба жазған сүйіншілеп тұрып. Ғалымұрат мырза, сөзіңізді осы жерден бөлейін, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен. Алло, сәлеметсіз бе? Алло, қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Оразаларыңыз қабыл болсын. Сіздің де. Айбек Ботам, мына бүгін қалалық әкімнен басшысы келіп тұр екен. Мен қояйын деген сұрағым, жаңа қоңыр өлең туралы қозғап жатыр ғой. Біз кішкене күдіктеніп қалдық.
көңірілімдегі жаңаға ел өзі бұрыннан ауырпына ел болатын, соны скоры шақыртып, ол адам балынсаға барып неткенгенден да ажалы жеткен шығар, қатыс болды. Ен оның сүйегін алайын десе бермейді, коронавирус, мұнаған қол қойыңдар, бүйтіңдер, бүйтіңдер, жаңағында ақша береміз деген де әкімен айтып, сонымен айтып, үйтіп, бүйтіп жүріп, жақын есін алды сүйегін. Соның кейін екінші сұрағым, айналайын, мұна моншаларыңыз ашыла ма? Дүниеге өйіп бітсе де моншаны ашыңыздаршы. 18-ні ашылады. Есіңіз кім? Апай, желіде болыңыз. Желіде болыңыз. Бізде Алматы облысында осы жерде сразу айтып көрейік, мынау өйткен мына қоңырау ертең шу шығарады. Облыста бірде бір науқас қайтыс болған жоқ. Алматы облысы бойынша? Қайтыс болған жоқ облыс бойынша. Қоңырөлең Алматы облысының құрамында. Ондай бұл ақпаратты бірден жоққа шығарамын. ИВЛ-ға қосылып жатқан жаңағы пациенттердің өзі саналы. Сондықтан бұл жерде бірден айта кету керек жаңағы. Мына өсекеден көп жерде жүр. Қайтыс болған адамды коронавируспен қайтыс болды деп айтындар, ақша береді деп айтты деген сияқты. Ол алып қашпас сөздер. Бізде жағдай мүшкіл жатқан адам азаматта жоқ, мысалы, бүкіл облыс бойынша. Сондықтан мына кісінің айтып атқан жаңағы қайтыс болды деген нәрсені мен бірден теріске шығарамын. Ал екінші мәселе, монша мәселесі, мына 18-ден кейін олар қаралатын болады. Төртінші кезеңмен, рет-ретмен. Жалпы осы жерде көрерменге айта кетейікші, егер хабарыңыз болса, 18 мамырдан бастап қандай нысандар жұмысын бастайды? Жаңағы елді айтып атқан монша, бірақ моншаның өзінде, мысалы, біз қоғамдық моншаны қарастырамыз әлде. Жеке-жеке, мысалы, семейного типа моншалар бар ғой, олар отбасылық типтегі. Олар, мысалы, істей бергені, мысалы, адам отбасымен келеді, жаңағы өзінің танысымен келеді. Ал қоғамдық монша деген, мына қаламызда бірнеше жерде бар, олар әсте қауіпті деген, өйткені қаншама адам көреді оның ішіне. Оның ішіне, мысалы, шектеу, белгі шектеу қойғанның өзінде бізге сол жаққа трактурде бір адам қой көріп болады. Бақылап отырады, сана отырады. Ол, мысалы, этикалық жағынан да қалай болады. Мысалы, келген адам барлығы тәртіпке бағына ма, бағынбай ма деген сияқты нәрсемен. Оның барлығын есепте келе, біз именно қоғамдық моншалардың жұмысын қараймыз. Бұл мәселе жексенбі күнгі оперативтік штабтың отырысына да қаралады. Бізде күнделікті, мысалы, кешкі заман осы штаб отырысы өтеді. Қалған қандай нысандар ашылатынын сол штабтың негізінде, қорытындысы негізінде біз қосымша жариялайтын боламыз. Өйткені бұл жерде үлкен талқылау болады. Ол консилиум. Яки құзырлы органдар, құқық қорғау органдары, санитарлық дәрігерлер, одан кейін жергілікті әкімдіктер, аудандық әкімдіктер, сонымен бірге атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері, яғни мүдделі топтардың барлығы осы жиынға қатысады да өз пікірлерін айтады. Әр қайсы бойынша, тармағы бойынша жаңа қаулының. Соған негізделіп қаулы қабылданатын болады. Бірақ негізгі принцип азаматтардың, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Өзге қалаларға, карантинге жабылған өзге қалаларда отырған тұрғындарға қарағанда Талдықорғандікі анағұрлым кішкене жеңілірек деп айтсақ болады. Жаңа серуендеуімізге мүмкіндік бар, саябақта жүруімізге мүмкіндік бар деген. Десе де, екі айдан астам уақыт карантинде отырған халықтың қазір жүйкесі сыр беріп тұр. Бәлкім онымен де санасу керек шығар. Егер біз мешіттерде 10 адам кіруге рұқсат, 15 адам кіріп, 15 минуттай отырып шығып кетуге рұқсат деген сынды жеңілдіктер жасайтын болсақ, бәлкім қоғамдық моншалар емес, жеке моншаларға рұқсат беретін уақытта келіп қалған шығар. Жоқ, жеке монша, ол мен айтып отырмын ғой. Жаңа отбасылық типтегі жеке-жеке моншаларға ол қатысы жоқ. Ол жақта ар кетсе бір 10 адам кіреді. Енді ар кетті деген. Бұл 18-ден бастап рұқсат етілуі мүмкін. Мүмкін. Мен айтып отырмын ғой. Ертең оперативтік штабтың отырысында бұл барлығы анықталатын болады. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Байланысқа басайық. Несі бәтті досы айтыпты, беремін, бермеймін екен екіншісі. Біріншісін алған бедіңіз? Біріншісін алған. Екіншісі түседі ондағы. Рахмет, көрермен, сау алыңызға. Я, егер біріншісін алған болса, екіншісін де күту керек шығар. Бұл енді сіздің қызметіңізге қатысы жоқ. Дегенмен енді қадірлі көрермен осы облыстық ахуалды дәл қазіргі біз талқылап жатырмыз, сондықтан соған қатысты сауалдарыңызды жолдасаңыздар, мархабат. Енді мынау қоғамдық көліктерді. Қазір жаңағы әлеуметтік желіге де осы тұрғындар салып жатыр, жаңағы
біз көлікті күтеміз, я көлік келеді, бірақ оған арнаулы жаңағы орындықтарға ғана отырады, жаңағы тұрып-тұрып баяғыдай барлығын бірге тиеп алмайды деп. Бірақ аялдаманың ішінде көп шоғырланып тұрады дейді. Бәлкім осы почталардың алдына, банктердің алдына сызған сызба сияқты аялдамаға да сызатын уақыт келген шығар. Ол жағын ескердіңіздер ме? Қаншалықты қажеттілігі бар? Мысалы, мен өзім барған жерге мынандай тәртіп қоямын. Қолымды екі жаққа созамын. Содан кейін қасымда тұрған адамға айтамын. Сіз де қолыңызды созыңыз, солай тұрыңыз. Бізге неге біз ана қазір айтсам қатты кеткенде олай бірақ айтпай қояйын. Бізге бір айтып тұру керек та, біздің өзімізде мысалы осындай қарапайым ғана тәртіп. Қол соз, қасындағы адам созсын, болды. Социальный расстояние міне. Тұра беріңіздер. Ешқандай не жоқ. Оған бәріне барып нүкте қойып тастасақ, біздің қаламыз қара асфальтымыз асфальт емес, зебра сияқты болып қала алмаймын. Бірақ азаматтарға енді сондай қандай да бір сақтық шарасы ретінде жасалу керек шығар. Әр адам өзін өзі мысалы осындай нәрселерге келген кезде сақтың қамтамасыз ету керек қой. Мысалы масканы осылай жүретіндер көп, мысалы тағып алыпты, бүйтіп жүреді сол. Мына коронавирус қалай тарайды деп сұрайсыз ғой, сол кезде енді айтады воздушным капельным путем дейді да. Енді мына ауа тамшылары арқылы. Мұрныңыз ашық тұр ғой сіздің. Кешіріңіз дейді да, тағып алады. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Менің сұрағым бар еді, мен Қарасай ауданында тұрушы едім. Мына блокпосттарды қашан алады деп білейін деп едім. Жұмысқа шақыртты, бірақ сұраққа бере алмаймыз дейді өтуге. Сол қалай болады сонда? Біз частный неге істеуші едік, ИП-ға ғана бар да ол кісіде. Біз сол кезде қайтеміз, 42 000 берілмейді. Үйде отырмыз, әсіне шыға алмаймыз Алтын Ордаға. Поликлиникада қаладамыз, бара алмаймыз, әсіне қалай болады ол, қашан шешіледі, сол мәселені білейін деп едім. Так, бір блокпостар осы айдың соңына дейін алып тастау мәселесі мүлде қарастырылмайды. Ал жұмысқа шығу мәселесі бойынша ол сіздің жұмыс берушіңіз Алматының оперативтік штабына, жедел штабына және тізімін беру керек. Бізге де оның копиясы тізімі келеді. Яғни мен осындай ИП-мін, менің қол астымда мысалы 4-5 адам ғана істеу керек қой, сол бәленшеева болып тізімін береді 4 адам. Сол 4 адамның тізімі бойынша олар алады да жедел штабқа береді, жедел штаб содан қарастырып оған рұқсаттама береді. Барлық адамдар солай жұмыс істеп жатыр. Менің өзімнің мына Алматының іргесінде тұратын туған ағамның өзі тура солай еліміздегі бір мұнай компаниясы мүлігінде мысалы қатынап жұмыс істейді облыстан қалаға. Екінші мәселе 42 500 туралы мәселесі. Айта алтайды Жәмил апайым қартайды. Өте көп ақпарат берді оған. Егер мысалы сізге отказ келетін болса, оның нақты себептері бар. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейін. Саламатсыз. Мен сіздерге қояр сұрағым, сауалым бар еді. Мына Кербұлақ ауданы Чоқан ауылынан. Мына бізде интернет тамай тұр ғой. Балалар оқи алмай жатыр. Сол жайлы мәселе қарасып берсеңіздер. Оның кейін сол қайсысы нақты? Студенттер ме, оқушылар ма, айтып кетіңізші? Ау. Нақты қандай балалар? Студенттер ме, оқушылар ма? Студенттер, ауылдағы балалар да оқи алмай жатыр. Сол онлайн оқып отыр ғой қазір бәрі. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Бізде былай. Мына интернетпен қамтылған интернет жоқ ауылдар. Мысалы, Кербұлақ ауданы таулы аймақ. Ол жақта интернетпен проблема. Панфилов ауданында да, ол жақта да интернетпен мәселе туындап жатыр. Олардың барлығы онлайн дегенде жаңағы телеарналар арқылы да білім алады. Нелерін үй тапсырмаларын ауылдағы волонтерлік топтар бар. Солар жаңағы үй тапсырмасын кері байланысты орнастырып береді. Так что бұдан ешқандай мәселе көріп отқан жоқпыз. Қазір бізде 400 мыңнан астам оқушы бар. Олардың бір қателеспесем 40%-ы тура мен айтқан сияқты телевизор арқылы білім алады. Олардың жаңағы үй тапсырмаларын нелер арқылы жаңағы мұғаліммен кері байланысты волонтерлер арқылы өткізіп жатады. Айта кетейік, бізде әр ауылда көрермен мұғаліммен кері байланыс бар ма, егер желіде болсаңыз? Өкінішке қарай үзіліп кеткен сияқты. Ал студенттерге келетін болсақ, студенттермен біз әр жоғарғы оқу орындарымен сөйлестік. Мысалы, нақты кім қанша қай жерде оқиды? АГУ болсын, КазГУ болсын, не болсын. Жаңағы мәселе интернет ұстамайтын болса,
оларды мүмкіндігінше мысалы бергі жақ туысқандар болатын болса интернет сайтын жақтарда біз соларға көшіріп келеміз. Болмаса мысалы оқу орындарымен сөйлесіп жатырмыз. Мынандай мәселе туындап тұр. Осыған байланысты жаңағы сессия мәселесін қайта қарауды сұраймыз деген сияқты. Прецеденттер бар. Нақты адамдар бар осындағы қол жеткізген. Өйткені шынымен мысалы интернетті ол жақта ұстамайды. Бізде мысалы медала болатын болса интернетте мәселе болмайды. Ал біз таулы рельефте орналасқандықтан толқынмен ол бір жотадан өтсе екіншіден өте алмай қалады деген мәселе бар. Жақсы, рахмет. Ғалымұрат мырза, біздің енді санаулы ғана минутымыз қалды. Соңғы сұрағымыз болсын. Қала кішкентай. Сыбырлап айтқаныңыз өзгеге дабырлап жететіндей қала болғандықтан біз осы ақпарат алу мәселесінде әсіресе дәл қазіргі уақытта неге ақпарат таратуға сараңдық танытасыздар? Жаңағы мынау сес мамандары да басқа да, өйткені әлеуметтік желіде бір күн бұрын жаңағы қауесет елдің ішінде жүреді. Біз бір күннен кейін, екі күннен кейін барып нақты мәліметтерді алып жатамыз. Бұның себебі неде? Қалай түсіндіресіз? Жалпы әлеуметтік желіде мен Инстаграмнан оқыдым деген мәселеге мен мысалы нетпеймін, онша дұрыс қарамаймын. Бізде былай жаңағы ақпарат қашан шықты, қанша адамның ауырғаны түнде сағат 23:59 шықты. Бүгінгі адамдардың мысалы біз қазір тапқалы жатқан адамдар шықты. 23:59 ол ақпаратты таратудың қандай қажеттілігі бар? 23:59 кім оқиды оны? Ол түн. Сондықтан біз таңертең бердік ол ақпаратты. Ал жалпы мына қанша адам анықталып шығып жатыр деген ол нәрсе, ол күнделікті бізге келеді. Біз ол ақпаратты негізі 3 сағаттан артық ұстамаймыз. Бірақ 23:59, яғни түнгі сағат 12:00-де біз ол ақпаратты берсек, оны біреу оқыса, біреу оқымайды. Жаңалықтар лентасында ол автоматты түрде жоғарыға кетіп қалады, өткен күннің еншісіне кетіп қалады. Сондықтан осындай мәселе болғандықтан сізбен біздің осы студияда табылып отқанымыздың өзі арнайы шығарылым жасап, қаншама команда, режиссер, оператор, редакторлардың бәрін жинап осылай ақпарат беріп отқанымызды, осы біздің кешегі болған мәселеге қатысты ұйғарымды шешіміз деп санаймын. Сондықтан кез келген қауесет ақпараттарға сенбей, нақты Алматы облысының әкімдігінің ресми әлеуметтік желідегі ресми парақшалары, Жетісу телеарнасы, сонымен қатар денсаулық сақтау министрлігінің сайттарынан және коронавирус2020.kz сайтынан қарауларыңыз сұраймыз. Ғалымұрат мырза, бүгін студиямызға келіп сауалымызға, көрермендеріміздің сұрағына жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді, бұл қиындықты да бірге еңсерерміз. Қадірлі көрермен, мен сіздермен осы жерден қоштасамын. Аман болыңыздар, өзіңізді де өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыздар.